Әдемінің әлеміне бәр сият. Сұлу болса, тән әдемі. Жылу болса, жан әдемі. Ал екеуі біргіп, сазға ұласса, сөзсіз ән әдемі. Әсте әдемілік әлемді әрлендіретін әсірелі сөз ғана емес. Әлеуеті күшті, әуресі сиқыр сезім секілді. Әйтпесе пенде баласы әдемі сөзін әсіресе әйел затының сұлулығына бекерден бекер теңемесе керек. Бұлбұл құс туған жерден гүл іздейді, күдерін құштарынан бір үзбейді. Келесін гүл боп еркем көз алдыма, өзіңді мен іздемей кім іздейді. Арына махаббаттың шырай керек, шын сүйген азабына шыдайды ай көп. Ән айттым арнап саған ұнайма деп, әдем ау мен сүйсін мұңайма тек. Арманымның нұры, ақын жанның жарай, жастық шақтың сары, әдем ау өмірімнің жазы, көңілімнің сазай, қайда жүрсің әдем ау. Дарико. Өнер сүйер қауымға бұл есім белгілі композитор Ескендір Хасанғалиевтің жанжары ретінде жақын таныс. Қарағандының тумасы, қаланың қызы. Әкесі Сопыжан аймаққа аты танымал, партияда жауапты қызмет істеген сыйлы азамат. Дәрігер мамандығын меңгерген Дарико біліктілігін жетілдіру үшін Мәскеуге аттанғалы жатқан кезде әкесі қызына күтпеген сый жасайды. Москваға кетейін деп атқанмын оқуға. Сосын папам өте қатал адам. Бірақ жұмыстан келіп, маған пригласительный берді. Қызым Дарико, бүгін бір жас лауреат комсомолы концерт беріп атыр. Мен өзім бара алмаймын, бірақ сен подруганды алып осы концертке бар деді. Енді өзім естіп жүрмін ғой, Ескендір Хасанғалиев радиодан естейміз, лауреат комсомолы деген. Бірақ мен папама айттым, папа, мен таңертең сағат 5-те Москваға ұшамын, ол концертке бара алмаймын дедім. Сонда папам айттым, жоқ, папа айтты, жоқ, барасың, мен билет алып келдім, сен ол концертке бар деп, осы концертке баруға, Ескендір ағаларыңызды көруге себепті болған менің папам. Есім сойы елге танылған Ескендір Хасанғалиев хас таланттың өзі. Жастайынан ел жерді көп аралап, ауыл аймақтарға гастрольдік сапармен жиі шығатын. 1970 жылдары Қарағанды қаласында өткен кезекті концерттің бірі жас сазгердің өміріне өзгеше әсер етеді. Ол шіркінай 70 жылдары болатын. Қарағандыға әнменен бір барып өнер сапармен. Сонда шахтерлардың әлге кейін орны бар ғой. Мәдениет сарай. Сонда концертім беріп жатыр. Расыз ол кезде. Комсомол сыйлығының лауреатымын. Сол әндетіп залда сөйтіп тұрған кезімде залға көз қарамыз тастаймыз ғой. Залдың тыңдаушылар кім екен дегендей. Сол кезде байқағаным басқа ұлттардың өкілдері көптеу екен. Сосын мен де әніме өзімнің кейіпкер іздедім. Сөйтіп қарасам бірінші қатарда көз тостағандай болып бір әппақ қазақтың әдемі қыз отыр екен. Қуанып кеткенім сонша әндерімнің бәрін солай қарай айта бердім. Бәрі кетті, жанарым да кетті, есің алды кетті, айта берсе көп енді. Сездім, бірақ бұлай ойлайым, неге ұлтысы маған қарап айтады деп, ондай болды менде. Енді орысша өстік қой, ондайды онша нетпейміз. Странно, орысша, странно, он на меня смотрит деп, солай айтқамын подругаларыма, жанымда отырған кісілерге. Ойлаған жоқпын ешқашанда. Бұл кісі менімін танысады. Зал лық толған көрерменнің арасынан көзі тапқан бойжеткенге көңіл ауғаны соншалық.
Искендір Хасанғалиев сол сұлумен қалайда танысудың амалын ойластырады. Тағаты таусылған әнші бірден концертті ұйымдастырушылардың біріне өтініш айтады. Содан кейін бір үзілісте жаңа концертті ұйымдастырып жүрген комсомолдың жігіті екен сөз берді. Сол балаға айттым. Айналайын залда бірінші қатарда бір жас қазақтың қызы отыр. Қалай танысуға болады деп. Жоқ, аға, орысша сөйлейтінде ол екен. Проблема жоқ деп жүгіріп кеткен. Бірақ та 5 минуттан келіп тұр. Аға, проблема болыпты дейді. Е, не болды? Ойбай, ол кісінің есімі Дарико екен. Әкешесі Сопыжан Шляйп деген сол облыстың құрметті азаматы екен. Үлкен партия жұмысында істейді екен. Ал інілері 5-6, бәрі шетінен спортсмендер, боксерлер екен дейді. Күтпеген жауаптан кейін сәл аңтарылып қалған Ескендір әлгі жігітке ебін тауып таныстыруын қиылып тұрып сұрайды. Атағынан атыр кетін, абыройлы, беделі ерек азаматтың қызына қолқа салуға ұйымдастырушы жігіттің де батылы жетпейді. Бірақ өнер иесінің де өтінішін жерге тастай алмайды. Әнші көңілін жыға алмаған жігіт ақыры амалын тауып, Дариконы сахна сыртына ертіп келеді. Содан мен ойлап қалдым, ойланып. Бұл қалай болар екен? Мен ауыл баласымын. Ауылда жүгіріп үйренгенмін. Жеңіл атлетика. Әсіресе қабаған иттер қуғанда жеткізбейтінмін. Соң ойланып қалдым, бокс қалай болады. Сон бір 4-5 минуттан кейін айттым, не болса да мен ол кісіні көруім керек. Сен балам алып кел, жолығайық, танысайық дедім. Сон біраздан кейін әкелді, сахнаның сыртында қойды. Орнымнан тұрдым, әдемі киінген жас келіп, мен сәлеметсіз бе дедім, қазақша айттым, сәлеметсіз бе. Ол кісі айтты, здравствуйте деді. Ой, азғантай орысшам тауысып алатын болдым ау деп, ішімнен сөйтіп танысқанбыз ғой. Концерттен кейін әнші бір көргеннен ғашық болған сезімін бірден білдіре алмаса да, әлгі сұлуға серуендеп қайтуды сынады. Сол күні рауанда батқан таңды бірге қарсы алған сазгер сұлу қызды Мәскеуге шығарып салады. Менің жанымда Бәкір Тәжібаев дейтін ағаларың болды, білесіздер. Менің көп әндерімнің сөзін жазған мәтін. Сонымен не керек? Бәкең бар, мен Дарико қасында құрбысы бар екен, Роза деген. Сол төртеуміз қаланың үшін жаңа концерттен кейін көшелерін аралап жүрдік. Таңғы 5-те самолетін шығарып салдым мен. Ол Мәскеуге кетті, мен өзімнің Алматыма кеттім. Сол кезден бастап, әрине, менде бір сезім пайда болып, бір әуен айналып жүрді мен. Шыға алмай. 70-ші жылдар, қазіргіде емес, байланыс құралы хат, тіпті атымен жоқ. Хат жазып тұрайын десе мекен жайын сұрамаған. Ал жүрек қалауы, сол бір сұлудың болмысын қайта-қайта көз алдына елестетіп, көңілін құластады. Сөйтіп сазгер бір көрген бейнеге деген сағынышын, сезімін сазбен үрет. Құлғыз туған жерден күліп дейді, күлдерін құштарынан бір дейді. Сын сүйген азабына шыдай дайқып, ән айттым барлық саған ұнайма де, әдем ау мен сүйтің ұнайма де. Арманымның мұра, әкін жаның жарай, жақтың жақтың сарау,
ол кісі мына әннің сөзін жылдам жазады, тез. Менде керемет құлшынып тұрып, бәкен айттым, бәке бір ән туды. Ол бірек күнде жазып берді. Сол әнді айта бастады, өзім айттым. Радиода эфирде. Роза Бағланова апамыз айтты. Әдем айтатын шыртын. Сонымен не керек, бұл әнді бәрі алып кетті. Барлыған шылар. Енді оны жәмей мамамына да сұрған. Осы әнді қалай шығарды. Ол айтады, бұл әнді әкен кезінде маған шығарған еді өлеңін. Содан кейін Ескендір сол жағы осы өлеңді шығарайық дегеннен кейін, соған музыкасын жазғаннан кейін, сол әнді екеумізге бірге шығарған деп айтады. Бұл енді жағы анамыздың деп өзінің сондай бір версиясы бұл жағы. Сонда бірақ мен ойлайым, негізінде бұл әнді шында да сол далеко жеңгеміз кезінде, жастау кезінде өте бір сұлу әдем бұл. Қазір де өте сұлу, бірақ енді ол кезде жастау кезінде өте әдемі, сондай әдемі қыз болған. Сол Ескендір ағамыз соған ғашық болып, сол әнді осы далеко жеңгеміздің құрметіне шығарған. Әдемі әні осылайша әп сәтте жазылады. Бірақ Ескендір мен Далеко алғашқы кездесуден кейін бір-бірін 4 жыл бойы көрмейді. Бірі Алматыда, екіншісі Мәскеуде. Далеко оқуын тәмамдаған соң Алматыға келеді. Мен Алматыға келгенде ол әнді естіп жүрдім, бірақ онда ойым жоқ ол әнді маған арналғанына. Өте ұнады ол ән. Сосын Алматыға жұмысқа келдім. Өкпе ауру институт бар. Сол жерде реанимацияда жұмыс жасадым. Сол подругаларым болды искусстводан. Сол кісілермен концертке барып жүрдім. Ескендір ағаларыңыздың концертінде болып жүрдім. Бірақ өзім ешқашанда жанына келген жоқпын. Сонда қыздарым айтады, подругаларым, Далеко мына гүлді алып, көтерілші, көрсін сені. Мен айтамын, жоқ, ол кісі мені іздеген жоқ, бармаймын деймін. Енді намысым келді ма? Сонымын. Енді театрда бәрі жерді көріп жүрім, бірақ жанына жақындаған жоқпын ешқашанда. Бірақ енді сосын өзінің жолдасынан естіп, мені өзі іздеп директорға келіп тауып алды. Ескендір Далеконың Алматыда жүргенін достарынан естейді. Сосын бірден алып ұшып, ол жұмыс істейтін ауруханаға арнайы барып, әдемауын тауып алады. Сол баяғы қалпы, кіріп келгенде мен орнымнан тұрып, менде баяғыша қарағанды кезіндегідей. Сәлеметсіз бе дедім қазақша. Ол кісі здравствуйте деді. Ой, тау өзі екен ғой деп, бетіндегі маскасын бәрін аштырып қарасам өзі екен деген. Сол кісіден бастап мен қолынан ұстап алдым да жетектеп кеттік. Сол кеткеннен мол кеттік, мінекей қарап отырсақ 20 жылға таяу уақыт. Ер адамның өмірінде өзінің бір жағы әдемі болады ғой. Сондықтан бұл жерде жалпы алып қалағанда бұл ән бүкіл жағы жігіттердің өзінің жағына деген арнаған өлеңі. Осы өлең арқылы, мысалға, жігіттер өзінің таңдаған қызына өзінің сүйіншіпеншілігін, өзінің бір сезімін білдіреді. Алматыда табысқан жандар, махаббат айдында қатар жүзіп, көп ұзамай отауыты кетті. Дәрігер болса да, жаны өнерге құштар Далеко жылдар бойы сазгердің шығармашылығын қолдап қана қоймайды, оның музасына айналды. Ескендір Хасанғалиевтің бүгінгі таңда өнер жұлдыздары әуелете шырқайтын «Елігім еркем», «Гүлсезім», «Жұбайлар жыры», «Асыл арман», «Аңсағаным» секілді әндері ғашығы Далекоға арналған. Кезінде менің әкеммен Ескендір аға өте жақсы дос болған. Сол достығының арқасында бұл екі тұлға біраз әндерді шығарған. Ана жол мен бірақ қарап отырсам, 30-дан астам әнді бірге шығарған екен. Сол басында танысқанда Ескендір аға, мен қазір мына кейбір фотоларды қарап отырсақ, мүлдем жас кезінде әкеммен танысқан екен. Оқып жүрген кезінде. Әдемау. Сөзімен әні бір ниет, бір тілекпен үйлескен лирикалық туынды. Баяу басталып,
Қайырмасына келгенде әуелей беретін әнді алғашында автордың өз орындаса, кейін қалың қазақ арасына Роза Бағланованың орындауында тарайды. Роза Бағланова апамыз өзінің стилінде, өзінің мәнерінде орындаған. Оның кейін 75-ші жылы Алматыға алғашқа келген кезімде радиоға бір-екі әнді жазып кету керек болды. Сонда осы әдемі ауды менің тональнысыма жоғары болса да мен жазып кеткем. Бірақ менің орындауымда мүлдем басқаша шықты. Себебі енді апамның табиғаты басқа, менің табиғатым басқа, халық жылы қабылдады. Сондықтан мен алғашқан дерімнің бірі. Мен ешқашан да апама ұқсаймын деп апама еліктеген емес, мен өзімше орындап шықтым. Сондықтан менің орындауымды халық жылы қарсы алды. Ескендір ағамыз разы болды. Содан бері міне әдемі әнді менің сол репертуарымдағы ең бір танымал әндердің бірі. Бағланованың кейін бұл әннің бағын ашқан орындаушылардың бірі Роза Рымбаева. Жалпы розалар орындайтын әндердің осалы жоқ. Болмыса ашық бояуы қанық махаббат әнін Рымбаева да өзінше түрлендіріп шырқайды. Қарындасымыз бар ғой енді. Рымбаева. Сол Семейден келіп бір Алло ішім таланты деген бір хабар болды. Жас таланттарды іздейтін телевидение. Соған келіпті жас бала 17-18 жас. Мен сол конкурстың мүшесі едім. Сонда осы әнді айтты. Иә. Сол 18 айласа ау деймін. Әді жақсы келтірді өзінше. Сол өзінің репертуарында айтып жүрді көп ақыт. Әншілердің барлығы жасы бар, ортаншысы бар, орта буыны бар, үлкендері бар, бәрі осы әнді айтып жүр. Бірақ әрине сол кездегі шіркінай, бұдан 45-50 жыл таман болған үндер, сол кездегі ән ол әліне ұмытылмайды. Әдемау әні кез келген кештің көркі. Келі сахнада әдемауды орындамаған әнші кем деген.
аға буын әншілерден тартып, жастарға дейін махаббат әнін әлі күнге дейін шырқап келеді. Жеке дара әншілерден бөлек, трио мен квартеттердің орындауында да шырқалғанын, әуезділігімен әркімнің жүрегін әдемі тербейді. Менің репертуарыма 2018 жылы енді. 2018 жылы 16 қарашада Роза Балғыланова апайымыздың еске алу кешінде Роза апайдың репертуарынан әндер орындау керек болды. Сонда өзім әдемауды орындасам деп сұрап алдым ұйымдастырушылардан. Жерден гүл іздейді, күдерін құштарынан бір үзбейді. Келесің гүл боп еркен көз алдымда, өзіңді мен іздеме кім іздейді. Арына махаббаттың шырай керек, шын сүйген азабына шыдайды көп. Ән айттым арнап саған ұнайма деп, әдем ау мені сүйсең мұңайма. Арманымның нұры, ақындықтың сыры, жүрегімнің жыры, әдемім ау, көңілімнің сазы, өмірімнің жазы, қайда жүрсің әдемім ау. Кейбір әндер болады ғой, концертте ғана айталас, немесе бір басқа бір өзің бір арнайы бір жерлерде ғана айталатын әндер болады ғой, мысалға. Тіпті халық әні болсын, е? Бірақ Ескендір ағаның әндері ол ерекше. Шәмші Қалдаяқтың әндері, Ескендір Хасанғалиевтің әндері кез келген жерде, мейлі концерт, мейлі той болсын, е? Өзінің халықтың жүрегінен орын алып жатқан әндер. Барлық әндер деп айталамын. Арманымның нұры, ақын жанның жарай, жастық шақтың сары, әдемі өмірімнің жазы, көңілімнің сазы, қайда жүрсің әдемі. Махаббат кез келгеннің басына қонатын қасиет емес. Бал арасы гүлді қалай таңдаса, махаббатта жан дүниесі кіршіксіз, рухы биік жандарға жақын. Тіршілік гүл болса, махаббат сол гүлдің нәрі. Махаббат ақыл ойы терең, адамгершілігі таза, бақ пен барды қадірлей білетін пенделерге таңдап қонатын бақыт. Ал бұл бақыт Хасанғалиевтердің шаңырағына қонғалы жарты ғасыр уақыт өтті. Дарик апайдың қолынан дәм татқан кезімде болды. Сонда Дарик апайдың Ескендір ағамызға деген махаббаты, Ескендір аға екен бір-бірімен қарым-қатына сөйлескендерінің өзі, сондай бір шыны керек ана жерде өмір сүргін келіп кетеді. Себебі Ескендір ағаның әрбір әнін концертте болсын кез келген жерде, мысалға айтып жатқан кезде барлық әннің сөзін біледі Дарик апай. Және сондай махаббат көзбен қарап, тіпті үлгі аларлық деп айталам. Өзің ғой өміріме сен бергенде, дүниеде саған ару тең келгенде, әдем ау сен келесің көз алдыма, ақтайын самал желмен тербелгенде, жатсаным сен аңсамай төз аларыма, өзгелер сені мендей сезалар ма? Ақ толқын жағалауға асқанда, әдем ау сен келесің көз алдыма. Арманымның нұры, ақын жаным жарай, жастық шақтың сары, әдем ау. Yeah.
Әркімнің әдемісі өз жүрегінде. Ал Ескендір Хасанғалиевтің әдемауы ел аузында, халықтың жүрегінде. Әсерлі, әуезді, әсемен, қазақ халқы барда қашанда махаббат бесігін мәңгілік әлделей бермек, әлделей береді. Бұлбұлғыз туған жерден гүл іздейді, күдерін құштарынан бір үзбейді. Келесің гүл ба беркен көз алдыма, өзіңді мен іздеме кім іздейді. Арына махаббатың шырай керек, жаны сүйген азабына шыдайды көп. Ән айтым арнап саған ұнайма деп, әдем ау мені сүйсің мұңайма деп. Арманымның нұры, ақындықтың сары, жүрегімнің жары, әдем ау көңілімнің сазы, өмірімнің жазы, қайда жүрсің. Just say.